Кадастр агентлігі Қарақалпақстан Республикасы басқармасы тарапынан ғалаба хабар құралары уәкілдері үшін баспасөз конференциясы шөркемлестірілді. Онда Өзбекстан Республикасы президентінің жер қатынасықларында теңлік һәм ашығайдылықты тәмейлеу, жерге болған құқыларды сенімлі қорғау һәм оларды базар активіне айландыру ләжлары хақындағы пәрманатикарында тарауда алып барылбатырған жұмыслар хақында мағлұмат берілді. Президентіміз тарапынан қабыл етілген бұл парман жер учаскаларын ажыратудың бәрші үшін тең ашығайдын һәм базар принциптеріне текарланған тәртібін енгізу, жерге болған мүлк һәм құқы мүнәсібетлерде тұрақтылықты тәмейлеу, жердің экономикалық құнын белгілеу арқалы оны бұқаралық құқы мүнәсібетлер объекті сипатында еркін айланысқа кірту мақсатында қабыл етілді. Баспасөз конференциясында парман тикарында жерге байланыслы хоқлар қайта көріп шығылғалығы, ауыл қожалығы жерлерін ажыратуда жаңа тәртіплер енгізілгенлігі бойынша мағлұматлар берілді. Жер ажыратуда хоқ түрлері алдыдан үшке қысқарды. Атап айтқанда мирас етіп қалдырылатығын өмірлік иелік, тұрақлы иелік, уақытынша пайдалану құқылары бекар етіліп, ендігіден бұлай тұрақлы пайдалану ижара мүлк құқы сақлап қалынды. Бұнда жер учаскаларын пұқаралар һәм юридикалық тарапларға мүлк етіп ямаса, ижара құқын сату, сырт ел пұқараларына болса тек қана ижара құқын сату тәртібі белгіленді. Парманда ұсы сияқлы бір қатар вазифалардың белгіліп берілуі, жер учаскаларын ажыратудың һәмме үшін тең, ашығайдын һәм базар принциптеріне декарланған тәртібін енгізу, жерге байланыслы мүлк һәм құқи қатынасықларда тұрақлықты тәмейлеу, жерлерді қорғау, жер иелерінің мүлк құқыларын кепілікке алуда және де кең имканиятлар жаратты. Сондай-ақ жерлерді өз басымшалықпенен иелу, нызамсыз түрде сату жағдайлары кемейді. Баспасөз конференциясында өз басымшалықпенен жер иелеу жағдайлары һәм оларды сапластыру мақсатында әмелге асырылған жұмыстар жөнінде де сөз болды. Осы жылдың бүгінгі күніне шекем Қарақалпақстанда жәмі 1210 өз басымшалықпенен жер иелеу жағдайлары анықланды. Соңынан жәмі 717 жағдай сапластырылды. Бүгін Қарақалпақстан Республикасы прокуратурасы һәм кадастр агентлігі қатынасында жер мәселелері бойынша конференция болып өтті. Конференцияда журналист блогерлардың қызықтырған сұрауларына жауап беруге қарекет еттік. Бұда күн тәртібінде Өзбекстан Республикасы президентінің 6843 саны парманы мазмұны мұқият түсіндіріп өтілді. Қысқаша айтып өтетін болсақ, бұда жеке секторда жер ажыратуы мүлік һәм ижара құқығы асасында һәм мемлекеттік тикарында һәм мемлекеттік мекемелерге тұрақты пайдалану құқығы асасында ажыратылатұғылығы һәм жер ажыратуға асас болып, тек қана онлайн аукцион һәм онлайн таңдау нәтижелері болып есептелетіні түсіндіріп өтілді. Бұдан тысқары жерді өз басымшылықпен иелену һәм нызамсыз құрылыс алып бару үшін жауапкершілікке асырылғандығы, хакімшілік һәм жинаят кодексіне өзгерістер кіргізу керектігі бойынша түсініктер берілді. Қазіргі күнде бұқаралар іс бермейміз қинап келе жатқан мәселе жер учаскаларын ажырату. Суперменен бір қатарда ауыл қожалығында пайдаланатын жер учаскаларын ажырату ашық таңдау, яғни электрон аукцион арқылы һәмме қатынасқан халда Өзбекстан Республикасы бүткіл көлемі қатынасқан халда Қарақалпақстан Республикасы министрлік кеңесі әмәлият хакімлерінің арнаулы қарарларына тикар тасдиқланған тек ижара құқығы асасында ажыратып беру белгілеп өтілді. Сонымен қатар және айтып өтуім керек, жер учаскаларын өз басымшылықпен иелеп алып, жер учаскаларын болған құқықтарын мемлекет тізіміне өткеру бойынша бұдан алдын кадастр агентлігі органдарында вакалат жоқ еді. Вакалат болғанда район қала хакімлеріне анықланған халатлар бойынша тағымнамалар кіртіп, солар арқалы сотларға дау аризалар кірту жұмыстары әмелге асырылатын еді. Қазіргі күнде осы президентіміздің пәрманыменен кадастр агентлігіне туырдан туыры жер учаскаларын өз басымшылықпен иелеп алу халатларын алдын алу сапластыру бойынша сотларға өткізу бойынша вакалаты берілді. Баспасөз конференциясында ғалаба хабар құралары уәкілдерінің тарауға байланысты қызықтырған сұрауларына жауаптар берілді. Қатынасушылар тарапынан бірқатар пікір ұсыныстар да тыңланды.